空いてます。әйел адамдардың әулеті мен толтырушы аяғының ішімен содан басқа жерлердің барлығы кіреді ғой. Әурет жерге, әурет жерді басқаларға көруі, сосын басқа адам, басқа адамның әурет жерін көруі, оның бәрі күнә болып өсіп келеді ғой. Әйелдердің мәселесі тағы да орынбай жүргеннен дейді. Көздің күнәсі деген нәрсе бар. Егер сіз расында да өзгенің ұят жеріне қарайтын болсаңыз, қарауға рұқсатсыз жеріне, ер адамның болсын, әйел адамның болсын, әлбетте ол күнә болады. Ал көзіңіз түсіп кетсе, көзіңіз жай түсіп кетсе, оған көңіл бөлмей басқа жаққа қарап, яғни көзіңізді жаңа қарапайым көзқараспен бір шолып өтіп, мынау танысым бекен жоқ, басқа адам бекен, немесе сөйлеген кезде бетіне қарап сөйлеп, былай қарай өтіп кетсеңіз, онда тұрған еш нәрсе жоқ. Ал бірақ егер бұл әдемілеп қарап түстеп дұрыстасаңыз, мынаның шашының бұйрасын ай, жаңағыдегі құлағының кірін ай, мұрнының әдемісін ай десеңіз, онда енді әлбетте қиын болады мәселе. Жақсы, рахмет. Білім алу парыз дегенде ше, иә, парыз, бірақ парыздың да түрі бар, білімнің өзінің орны бар. Мысалы, кейбір білімдер бар, парыз болады, кейбір білімдер бар, сүннет, кейбір білімдер мұстахаб, мубах, харам, макрух білімдер бар. Сол білімдердің ішінде парыз болғандары Алланы тану, 40 парызды білу, намаз болса намаздығын білу, және кәсіпкер болса өзінің жасап жатқан кәсібінің сұрақ жауабын біліп алу, бұл парыз айым болады. Фарз кифая болады, бұл екінші дәрежедегі фарз. Бір адам білсе, қалған адам білмеуіне болады. Мысалы, бүкіл Құранды жаттап алу, бүкіл фиқ мәселесін көтеріп алу сияқты. Дәл сол кифая фарзының есебінде бір ауылдан дәрігер шығу, бір ауылдан сол ауылға қызмет қылатын әкім шығу, бір ауылға қызмет қылатын жаңағы сақшы болуы, басқа болуы, осының бәрі міндет фарз кифая болады. Егер оны ешкім орындамаса, халықтың барлығы күнәһар болады. Сол үшін расында да дүниеуи білімде парыздығы бар, орныменен сүннеті де бар, яғни мұстахабы да, мұбахы да бар. Барлық білімде осындай қолдануына қарай орны бар. Яғни тек қана шариғат білімі, дүния білімі дұрыс емес деу дұрыс емес. Бәлкі дүния білімін оқуымыз керек, дамуымыз керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, кәсіп егелеңдер және өз кәсіптеріңде алға ешқандай жан қоймайтын ұста болыңдар деген сөздері бар. Сол үшін қолыңызға бір кәсіп егелеу, білім егелеу, бұл үлкен нәрсе. Ол жаңағы дүниеуи білімді алып тастау, немесе дұрыс емес не алып тастау қате болады. Ұстаз, профессионал бол деп айтасыз ба бізге? Иә, өз ісінде маман болу керек. Мысалы, қарапайым мысал айтайын мен. Ең қарапайым бір мамандық айтыңызшы, сіз ұнатпайтын. Дәрігер. Дәрігер ма? Мақұл. Егер бір адам, енді мақұл, дәрігердің күні сәлақ қой деп ойлайсыз ғой, енді айлығы басқа. Егер сіз шынымен-ақ, я милицияны да айтайын, егер милиция болмаса осында тыныш отырмас едіңіз. Әркімнің таяғын жеп, ұстағанның қолында, тістегеннің аузында кетер едіңіз. Ана жерде машинада небір айғыр мінген жігіттер жүретін еді, артымен де алдымен де, соққанын мыжып, ұрғанын теуіп. Сол үшін рахмет ол жігіттерге, Алла разы болсын. Дәрігерлеріміз, мысал айтайық, бір қарапайым дәрігер, егер сол өзінің ісінде ұста болатын болса, ол нанын таппайтын жері жоқ. Құрметінде табады, нанында табады, далада қалмайды. Қандай мамандық алсаңыз, етікші деңіз, сағатшы деңіз, қарапайым сағат жөндейтін адам. Егер ол өзінің ұстасы болатын болса, оны артынан іздеп келетін болады адамдар. Ол құрметінде табады. Ол өзінің құрметінде табады, нанында табады, еш жерде қор болмайды. Сол үшін айтам, бір кәсіп егелесеңіз, сол кәсіптің ұстасын болуға әрекет жасау керек. Жай әшейін болды ғой емес, соны дамытып, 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 өркендеп өсу керек. Соңына шейін мықты қып апару керек, алдыңызға жан салмайтындай. Сонда сіз еш жерде қор болмайсыз. Марва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.